Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve ala alihi ve sahabihi ecma'in amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hürmette Yetti Sarnası'nın terör kürmendere en birinci alemdeden Rabbisi bolgan, alemde jaratuşu, işkimge jene işnersige muhtaj bolmagan, bırak sonumen qatar istuşu, kürüşü, bülüşü, onun kalauınan biz çıkıp kete almaytın жаратушыгымызга, жаратушыга Алла Тагалага, Кудайга биз сансыз мактап айтабыз. Үйткени өмүрдөгү бийнет, зийнет, сәттілік, сәтсіздік, жақсылық, жамандық, бұның бәрі Алланың сынағы. Сондан да біз әр қашан әр кезде қандай жағдай болмасын, жаратушыга мақтау айтып жүреміз. Екіншіден, сүйікті дардақты болған, ең соңғы болған пайғамбар, ұлты араб болған, алайда Алланың сүйікті пендесі болған, бізге ислам дінін жеткізген, Құранды бізге үйреткен Хак жолды бізге баяндаған Мухаммед пайғамбарымызға саллаллаху алейхи ва саллямға сансыз салаваттар болсын. Сондан да осы бүгінгі Алла Тағала қасиетті жұма күні тілеп жатқан тілектерімізді, дұғаларымызды, әрбір жақсы жұмыстарымызды Алла қабыл етсін деп шынайы неғыламыз Құдайдан сұраймыз. Енді бүгінгі біздің кездесуіміз әдетке сәйкес бүгін біздер мына қажылық туралы тоқталғым келіп отыр. Неге десеңіздер, үйткені осы жылы мына Саудия мемлекетінің қажылықтың министрлігі талаптарды өзгертті. Сондықтан да біз енді келесі жылға кім қажылыққа барам дейтін болса, 2024 жылға қажылыққа баратын адамдар ең бірінші не қылу керек? Қазірдан бастап дайындалу керек, қамдану керек және ең маңыздысы тіркелу керек белгіленген не былай айтқанда фирмаларға тіркеліп келесі жыл баратын ниеті болатын болса, не қылу керек? Солармен келісімді жүргізе беру керек. Неге өйткені, мынандай тәсіл, мынандай талап бұл осы жылға дейін қойылмаған еді. Алайда осы жылы 23 жылы, кім 2024 жылы барам дейтін ниеті болатын болса, осы жылы тіркелу керек. Сондықтан да жалпы қажылық деген амалды бәріміз білеміз. Қажылық бұл Алла Тағаланың парызы. Адам баласы оны орындау керек. Алла Құран Кәрімде айтады: "Валиллахи аляннаса хиджул байти лиман истата илейхи сабила" дейді. Алла Тағала адамдарға Алланың разылығы үшін деп қажылыққа баруды бекітті, жүктеді, парз етті, бірақ бір шарты бар. Қандай? Кімдің оған жағдайы болатын болса деді. Сондықтан да адамның жағдайы бар ма? Ондай болса не қылу керек? Құдай қаласа қажылыққа баруға тырысу керек, әрекет ету керек. Өйткені парызды мойындау, соны тілмен айту, жүрекпен бекіту бұл мұсылмандықтың белгісі. Алайда оны орындау бұл момындың және Алла Тағаланың әмірін орындаған мен не қылады ол не бірдей болып табылады. Сондықтан да біз қажылыққа баруға тырысуымыз керек. Енді қажылық әрине бұл бір бизнес емес. Қажылық деген бір демалатын адамның тәніне дем беретін нәрсе емес. Ең бірінші бұл қажылық Алла Тағаланың әмірі, Алла Тағаланың парызы. Демек біздің жанымызды реттейтін жұмыстардың, құлшылықтардың біреуі болып табылады. Өйткені адам баласы қажылыққа барған кезде ең бірінші ниетін жөндейді. Атақ үшін емес, намыс үшін емес, біреуге көрсету үшін емес, байлығын шашу үшін емес, ең бірінші баратыны Алланың әмірін орындауға барады. Неге? Өйткені бұл Мекке, Мәдина Алла Тағаланың сүйікті болған орындары. Өйткені ең алғашқы мешіт жер бетінде Меккеде басталды, Меккеде салынды, Меккеден өмір кетті деп біз айтамыз. Сондықтан да сол жерге барып, әрине біз тасқа сыйынбаймыз, тасқа табынбаймыз. Біз Аллаға сыйынамыз, Аллаға табынамыз, бірақ Кағба деген төрт бұрышты болған Алланың үйі деп атаймыз, бірақ Алла Тағала ол жерде тұрмайды, ол жерде өмір сүрмейді, Құдай сақтасын. Бірақ ол Кағба, харам болған мешітті, біздің басымызды қосушы, біздің былай айтқанда құлшылығымызды, қажылығымызды біріктіретін орын болғандықтан біздер не қыламыз? Ол жерге барып құлшылықтарымызды жасаймыз. Сондықтан да қажылыққа адам баласы ниет еткен кезде ең бірінші өзінің жанын реттейді, рухани тазалығын көрсетеді. Өйткені бұл қажылық болған соң бұл бейнеттен тұрады, қиыншылықтан тұрады. Өйткені Алла Тағала мысалы дейік, әрбір құлшылықтарды берген кезде әрбір құлшылықтың өзінің орны ерекше. Бес уақыт намаз болсын, ораза, рамазанда ұстайтын, немесе зекет беру. Ал енді қажылықтың
Әрине, бұл орны біз үшін ерекше болып табылады. Неге өйткені адам баласы алыстан сол қажылыққа барады. Не үшін қиналып барады? Бұрын біздің аталарымыз бәріміз білеміз, түйемен барды, мысалы дек 5 айлап жылдап жүріп барды, бірақ солардың ниеті де бірдей болды. Яғни Алланың разылығы біздің де, мысалы қазір уақытта енді заманға сай әрине бұл ұшақпен біздер барамыз, өйткені ол Саудия мемлекетінің талабы сондай. Барған кезде әрине біздер де біздің ниетіміз сол Алланың разылығын алайық, Алла Тағалаға жақындайық деген мақсатта біздер барамыз. Ол жерге миллиондаған адамдар барады, жыл бойы, күн бойы, тәуелдік бойы, апта сайын ол Харрам мешіті жабылмайды. Бұл айтқанда ол жерде құлшылық тоқталмайды. Тауаф деген сол Кағбаны айналу ол ешқашан аяқталмайды. Кісілер шығып жатса кіріп жатады, кіріп жатқандар шығып жатады. Бұл айтқанда құлшылық күні-түні жалғасын тауып жатады. Бұл деген нені көрсетеді? Бұл деген әрине қажылық біз үшін маңызды. Сондықтан да адам баласы қажылыққа бармақшы болса, ең бірінші түсіну керек. Не үшін бара жатыр? Қандай ниет қою керек? Қандай арман қою керек? Қандай мақсат қою керек? Сол жерде оны не қылу керек? Ол айқын көрсету керек. Егер ниеті дұрыс болатын болса, Мұхаммед пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бір хадисте не деді? Барлық жұмыстар неге байланысты деді? Ниетке байланысты деді. Кім не нәрсені ниет ететін болса, сол нәрсеге міндетті түрде жетеді деді. Сондықтан да біздің ниетіміз иншалла не қылу? Бұл айтқанда Алла Тағаланың разылығын алу болып табылады. Ол жерге барған кезде де біз мысалы деп біреуге бұл айтқанда бір нәрсені көрсету үшін бармаймыз. Ең бірінші Алла Тағаланың разылығын алуға барамыз. Енді сонымен қатар бұл жерде мен бір нәрсе айтқым келіп кетеді. Жылда біздің Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы былай айтқанда осы конкурс өткізеді. Өйткені Саудия мемлекеті мысалы әрбір елге белгіленген нені береді? Квота береді, яғни виза береді. Сондықтан да бұл жылда біздің Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы басқа нелермен министрліктермен қосыла отырып конкурс өткізді. Сол конкурстың аясында 17 туристік фирма осы қажылықты ұйымдастыруға не қылды? Лицензия алды, рұқсат алды. Сондықтан да 17 фирманың біреуіне сіз ең бірінші жүгінуіңіз керек. Егер сіз қажылыққа барам дейтін болатын болса, осы 17 фирманың біреуін не қылуыңыз керек? Таңдауыңыз керек. Қайсы фирманы таңдағыңыз келеді? Ол өз еркіңіз болып табылады. Бірақ сол 17 фирма Құдайдың алдында да және біздің Қазақстан мұсылман діни басқармасының да алдында да мемлекеттің алдында халықтың алдында да солар жауап береді. Ал одан басқа фирмалар айтса біз алып барамыз уайымдамаңыз деп мына тізімден тыс фирмалар болатын болса олармен бармаған жөн болып табылады. Өйткені олардікі заңсыз болып табылады. Былтыр өздеріңіз білесіздер кейбір қажыларымыз өкінішке орай алданып қалды. Былай айтқанда қажылықтарын өте алмай қалды. Сондықтан да ондай фирмалардан біздер не болуымыз керек? Сақ болуымыз керек. Олардың арбауынан еріп кетпеуіміз керек. Сондықтан да құрметті ағалар, апалар, бауыр қарындастар, кім 2024 жылы қажылыққа барам дейтін болса, ондай болса желтоқсан айының 2023 жылға желтоқсан айының 15-і 20-ші желтоқсанына дейін сіздер тіркелулеріңіз керек. Тіркелген кезде осы 17 фирманың біреуіне тіркелсеңіз иншалла нұрдың үстінен нұр болады. Неге? Өйткені бұлар сенімді, бұларда лицензиясы бар, бұларда рұқсаты бар. Демек үлкен қажылыққа барған кезде Мина тауы деген болады, Арафаттың кеңшілігі болады, сосын Муздалифа деген болады. Сондай жерлерде тауларда біз қонған кезде құлшылықтарды жасаған кезде лицензия болған фирмалар кіріп сол жерде не қылады? Өздерінің құлшылықтарын былай айтқанда қажылықтың жұмыстарын өзінің қажыларға не қылады? Ұйымдастырады. Сондықтан да басқа 17 фирманың тізімінен басқа фирмаларға алданып қалмаңыздар, сақ болыңыздар. Туры жолмен жүрудікке Алла нәсіп етсін, қажылықтарыңыз қабыл болсын. Бұл тәртіп бұл жылғы біздің талабымыз емес, бұл Саудия мемлекетінің талабы болып табылады. Сондықтан да Алла дұға тілектерді қабыл етсін. Дұға Алла бәріміз елімізге бірлік берсін. Тізімді білем дейтін болсаңыз біздің сайтқа кіріңіз, немесе мешітке келіп сұрауыңызға болады. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.